Сәлем, сәлем, достар! Біз «Бай отбасының» бесінші бөлімін түсіретін боламыз. Мынау сіздерде ең соңғы сериалы. Енді «Бай отбасы» бітті. Комментарий жазып кетіңіздер, қандай сериал баста түсірейін, соны жазып кетіңіздер. Енді біз бастаймыз. Алдымен бізге лайк басып, тіркеліп болсаңыздар болады. Енді біз бастаймыз. Ұйқыдан тұрдым мен енді. Енді қазір мен битогымды жуып алайын. Мен битогымды жуып болдым. Енді қолыма крем жағайын, маскамды тағайын. Енді мен, короче, осымен, осы немен. Уф, қызым тұрғанша мен оған батонмен не, короче, батонмен варенье жағайын, иә, батонға варенье жағайын. Қызым сонда варенье көп жеген жоқ, сол үшін. Сосын магазинге барып келу керек еді, магазинге бару керек еді. Магазинге барамын ғой, магазинге. Енді қазір мен мына тарелканы осылай қойып қояйын, үйдің бәрі реттеп тұрсын. Бүгін подружкам келетін еді, соған. Анашы, мен тұрдым. Қызым, тұрдың ба? Бейсболкаңды шешпегенсің ғой, сөйтіп ұйықтап қалғансың ғой. Шешеші мынаны. Шешпейсің ба? Ұйықтап қалыпсың ғой солай. Жақсы ма? Күшікке тамақ беру керек бар ғой, тамақ болса жақсы ма? Жақсы, отыршы мына жаққа. Ойбай, мына жаққа отырайын қазір. Анашы, мен енді тұрдым. Енді битогымды жуып алайын. Қызым, тісіңді жумайсың ба? Ой, ұмытып кетіппін. Так, қазір мынаны жуамын. Болды. Неге отырсың туалетте? Жүр, сен ана жаққа апарып тастайыншы. Ұйықтайсың ба? Ұйықтап ал кішкене. Уф, ұйықта да үйрен дегенше. Енді қазір мен ол жаққа отырамын, иә. Қызым, иә, ішіп ал. Мен ішпеймін тымда. Қазір мен осы жақта іштім. Енді, анашым, ыдысты кім жуып тастайды? Қызым, сосын жуамын мен. Қызым, үйдің бәрі реттеп тұрсын. Қазір мен подружкам келейін деп жатыр, иә ма? Соның бәрін дайындалу керекпін, иә. Жақсы. Қызы бар ма екен? Жоқ қызы. Ой, мен кіммен ойнаймын енді? Жақсы, ешкіммен ойнамаймын. Давай мен пеналымды қараймын. Пеналымда не бар, соны қараймын. Новый пеналымда, вау, мындай бар. Вау, маркер бар. Вау, вау, тағы маркер, сызғыш, мынаның тағы да маркер, ручка, менің мындай нем, маркер и мындай сызғыш, осындай маркер, иә, осындай, мына осындайлар, короче. Ура! Мен енді осыларды салып тастадым. Тастайын енді. Сызғышымды салайын и мынаны салайын, мынауымды салайын, мынауымды салайын, мынауымды салайын, мынауымды салайын и менің жақсы көретін ручкамды салайын. Мынаны сыймайды. Мен уже мынаны, оны мен уже, мен оларды қасыма ойыншық қылып тастаймын. Енді мына жақтың бәрі реттеу керек. Мен планшетімді осы жаққа қояйын, мына терезе алдына қояйыншы. Вот мынау нем, бас киімімді осы жаққа қояйын. Мама, еще папа келе ма? Иә, қызым, әрине, папаң келеді. Мен пеналдарымды реттедім, анашым. Молодец. Қазір мен мына блокнотымды салып, мына блокнотымды шығарамын и мынаны, мынау тұра береді. Мынаны салып тастаймын, мынаны салып тастаймын. Вот, мына пеналымды салып тастаймын, ручкамды аламын да енді. Вот, менің мына менің нелерім жинақталды. Вот, менікі жинақталды, күшті. Енді мен телевизор қараймын. На-на-на, мен жатып жатырмын. Күшті. Мен жақсы көретін ручкам осы. Мен де осы ручкамды жақсы көретін. Оф, енді қазір мынауымды алып тастайын, маскамды. Енді болды, алып тастадым. Енді осындай. Мен енді қазір ыдыстарды жуып тастайын. Мен мындай блокнотыма жазамын. О, мен ақпашы, мен блокнот, менің планшетімдегі каналыма неше просмотр жинаған, қарайықшы. 129. Ой, көп болды ғой әлі. Әлі де түсіру керекпін маған. Сонда менде көп подписчик болады. Ура, мен көп түсе берсем, менде көп подписчик жинала береді. Ура, сосын мен блогер боламын өскенде. Вот, мен жазып болдым. Енді қазір папа келгесін папама көрсетемін. Қызым, қызым, папаң кешке келеді ғой. Мен подругам қазір келеді. А, жақсы болды ғой. Кешке папаға көрсетемін ғой. Жақсы, қызым, мен ыдыстарды жуып тастайын, иә? Жоқ, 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 анасы, мен жуып тастаймын. Сіз барып демалыңыз. Мен планшетіме жетсем. Сәлем, қазір. Сәлем, достар, бүгін сіздермен бірге мен сіздермен тағы да ыдыс жуайын деп шештім. Ыдыс өте қатты. Ыдыс оңай енді жуу. Енді соны сіздермен бірге жуамын. Вот, достар, бірінші біз мына губкамызды көпіртіп аламыз осылай. И біз оны енді қазір біз ыдыстарды жуамыз. Бірінші біз ыдыстарды сулап аламыз, сосын енді ыдысты жуамыз. Ыдысты ол жаққа қоямыз, сосын оларды бірге шаямыз. Вот, оны шайып жатырмыз мына. Көріп тұрғаныңыздай. Вот, мына ыдыс жуылды. Тағы да оны енді біз оны осы жаққа саламыз. Оның тәрелкелер осы жақта тұрады, біз оны бөлек саламыз. Вот, біз тәрелкелерді шайып жатырмыз осылай. Вот, енді біз тәрелкелерді жудық осылай. Енді тәрелкені осы жаққа қоямыз, иә. Вот, қыздар, мен жуып болдым. Енді біз кастрюльді жуамыз. Давай. Мен оны жуа аламын, ол тоже оңай. Сіздер жуып білесіздер ме, комментарий жазып кетіңіздер. Вот. Енді біз осыны осы жаққа қоямыз. Анашым, мен ыдыс жуып болдым, иә, молодец. Анашым, енді біз не істейміз, ішіміз пысып тұр. Қызым, жүр, иә, сен маған керексің, жүр, екеуміз магазинге барамыз, тамақ аламыз, иә. Сосын біз қазір екеуміз бірге торт пісіреміз. Сосын қазір мен подругам келгенде жейміз ғой біз бәріміз, иә. Жақсы, анашым, а то мен киініп алайын. Жақсы, киініп ал. Так, мен қандай киімді кисем болады? Мен осындай киімді киемін. Ой, осындай. Бүгін күн жылынды, ура. Я, қызым, жылынды ғой енді, қызым. Күн жылы ғой енді, баяғыдан бері. Мен осындай енді киемін, жүр, қызым, жүр. Енді қазір біз өзімнің кошелегімді аламын, иә. И мен телефонымды алып кетемін. Қызым, и бізге пакет керек. Пакет 50 теңгеде тұрады. Жақсы. Олар осы магазинге барады. Олар театр. Қызым, жүр, осы магазинге келдік. Ол магазин күшті, іші бар ғой. Еще қымбат емес, арзан ғой. А, мама, Арзан болса болды ғой. Қызым, енді жүр, екеуміз бірге аламыз. Ішінде торттың бәрі дайын болып тұр. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? А, бізге менің кешке подругам келейін деп жатыр еді ғой. Маған клубника керек. Клубника бітіп қалған жоқ па? Жоқ, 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 бітіп қалған жоқ. Осындай клубникалар бар. А, жақсы, клубниканы пакетке салайық енді. Осыны, осыны, осыны. Жақсы, мен клубниканы салып болдым. Енді маған осындай бересіз ба? Осындайдан төртеуін бересіз ба? Енді маған қазір, қызым, не аламыз? Білмеймін, анашым. Осындай бере саласыз ба? Екеуін. И мен осындай жағылған крем керек емес маған. Болды ма? Иә, болды, сау болыңыз. Қазір ақшасын төлеймін. Ақшасын қазір саған, сізге ақшасын төленді. Сау болыңыз. Иә, сізге де сау болыңыз. Келіп тұрыңыз. Иә, сізге де сау болыңыз. Қызым, мынаны кошелекті қолыңа ұстап жүре ма? Бүгін енді барамыз бірге. Үйге қайтамыз. Анашым, осы магазин күшті екен. Осындай отыратыны бар, сонымен сол келесі кафе мынау. Иә, кафе, қызым. Сол келесі барайық кафеге, папа келгесін. Иә, қызым, бұйыртса барамыз. Анашым, қараңғы түсіп қалыпты, жүр, үйге қайтайық. Иә, жүр, қызым. Қызым, біз үйге келдік қой, иә? Қызым, енді біз келдік қой, иә? Енді қазір біз нелерді осы жаққа не істейміз? Жақсы, енді қазір біз осыларды шығараймыз. Енді осыны қазір біз жуып тарелкаге салып аламыз, иә, қызым? Жақсы, анашым, енді қазір киімімді ауыстырып келейін, кошелектің бәрін салып. Қазір мен осы екеуін холодильникке салу керек. Қазір біз барлық нені шығарамыз да, мына нелерді, пирожкилерді осылай негіздеп қоямыз. Мынау келіп қалыпты. Енді осы 4 клубниканы жуамыз. Жуып жатыр, енді осыны салып қоямыз. Ура. Енді қазір біз осы нені, пирожкіні саламыз. Енді қазір біз осы нелерді, торт саламыз, торт дайын болады. Осы клубниканы біз турап болдық. Енді қазір осы тағы да клубникаларды тураймыз. Сосын осыдан торт жасаймыз. Күшті. Вот, біз енді клубникаларды осылай салып болдық. Енді қазір біз бір-бірден іштеріне саламыз. Енді осыны холодильникке саламыз. Сосын біз 15 минут күтеміз. Қызым, енді 15 минут уақыт өтті. Енді қазір шығарамыз холодильниктен. Вау, осындай күшті не шығыпты ғой. Вау, қызым, күшті да? Қазір мынаны біреуін жеп қояйық, біз үшеу боламыз. Қазір мен телефонымды алайын. Мен бүгін келе алмаймын, жас келе алмай қойсын. Мен бүгін папасы келеді. Қызым, иә, бүгін папаң келеді. Ура, анашым, вау, сіз күшті пісіресіз. Вау, сіз күшті пісіресіз. Вау, мен жегім келіп тұр. Қызым, әлі жемей, қазір папаң келгесін. Жақсы, анашым. Хе-хе-хе. Привет, папа, привет. Біз саған новый киім алдық, иә, жүр. Осындай, кеше біз саған осындай киім сатып алдық. Вау, күшті екен. Папа, қазір соны кейін шеш. Жақсы, қазір соны кейін. Жақсы. Біз енді осыны киіп аламыз. Бәріміз күшті тойлайын деп жатырмыз. Ал мен де киіп аламын көйлегімді. Вау, күшті отырмыз енді. Енді, короче, мен осы жақта отырамын. Мен осы жақта отырамын, мен ортада отырамын. Уф, күшті. Достар, сәлем! Мен сіздермен бірге осындай видео түсіріп жатырмын. Енді біз бастаймыз. Біз енді тамақ ішіп жатырмыз. Папа, мама үшеуміз және мен. Енді біз бір бірден торт жейміз. Кішкентай мама пісірген торт. Ам ням ням. Мама, дәмді екен, иә, ет ас болсын. Енді қазір сендердің екеулеріңе магазиннен сатып алған осындай не. Енді қазір тарелканы жинаймын, иә, қызым. Достар, біздің бай отбасының бесінші бөлімі ұнаса, лайк басуды, тіркеуді ұмытпасаңыздар болады. Енді мынау сіздерде соңғы сериал. Пока. Енді біз бай отбасын түсірмейміз. Пока. Қыздар, комментарийға жазып кетіңіздер, қандай сериал түсірейін.